Assalamu alaikum ardaqta gayn efirde birinci qaraganda telearnasının akhbarattar qizmeti studiyada Qayrat Aydashov. Bugünkü günün basti jañalıqtarmen tanıs bolıñızlar. Qaraganda qalasında atışuula bes oba turgundarı tağı da bas qosta. 2009 jıldan beri baspanalarının qanqasında görmegen xalıq jalğa pätir alıp sandalıp jür. Naturalist sayajayının 200'den astam iyesi әлігін көдейін судың ішінде отыр. Sayajayga baratın xalıq elden keletin tasqın sudan üşüklerine jete almay keledi. Qaraganda Doskey jolunda jolaushı tasmaldaushı avtobus audarılıp bir adam apat kezinde mert boldı. Qaraganda qalasında atışuula bes oba turgundarı tağı da bas qosta. 2009 jıldan beri baspanalarının qanqasında görmegen xalıq жалға пәтер алып сандалып жүр. Олардың айтуынша, жергілікті билік тарапы жұртшылықтың түсірген шағымдарына құлақ асар емес. Басшылар отыратын жерге жауап алу үшін жиналған тұрғындардың сұрағы жабулы қазан қалпында қалды. Тиесілі баспаналарын алу үшін барлық төлем ақыларын төлеп қойған мына жұртшылықтың бір ғана талабы бар. Ол келісім шарт құжаты болатын. Шағым білдірушілер бұдан бұрын қала әкімінің қабылдауында да болған. Онда қала басшысы Нұрлан Әубәкіров, қалалық тұрғын үй қатынастар бөлімінің жетекшісі Марат Қамалиев мырзаға келісім шарты 25 мамырдан қалдырмай, әр тұрғынның қолына беруін тапсырған болатын. Алайда басшының айтқан сөзі елеусіз қалған бүгінде. Майдың аяғына дейін, 2015 жылдың майының аяғына дейін договор сессия жасаңдар деп Камалиевке бізбен жасаңдар деп Камалиевке задание беріп еді. Ол Камалиевке одан кейін қайта-қайта барып, әрең дегенде приемға бардық. Последний раз 21 майда попадать етті Камалиевке. Сонда айтады Камалиев: "Біз договор сессия жасамаймыз. Ондай даже жасайтын процедура жоқ. Ондай заң жоқ. Енді не істесеңдер, оны істе" деген сияқты болды бізге. Енді не істейміз? Қайда барамыз? Ашынған қалалық елбасы әкімшілігіне де шағым түсіріп үлгеріпті. Алайда ондағылар да облыстық және қалалық үй қатынастар бөлімдері басшыларына тапсырғандарын айтып, қағаз күйінде жауап жазғанымен іс жүзінде ешбір қимыл әрекет болмай жатыр. Акиматқа каждый раз келесің, оларда ешқандай жауап жоқ. Саламыз, инвестор жоқ, сал береміз, списокта барсыз дейді, списокта тұрмыз. Ал енді құжаттар бар ма? Құжаттарымыз бар. Бүкіл документтерімізді тексерген, сотта болғанбыз. Соттың решениесі бар, потерпевший деген. А бірақ мыналар біздерді қайта-қайта итере береді, итере береді. Біз потерпевший болған менен әрқарай ешқандай не жүрмейді. 6 жылдан бері барлық құзырлы мекемелердің табалдырығын тоздырған тұрғындар кәдімгі футбол добына айналдық дейді. У меня такое ощущение, что при городском акимате образовалась футбольная команда. А мы являемся уже 9 лет мячиками, которые акимат города пинает нас из стороны в сторону по разным инстанциям, и мы не можем добиться. Писали президенту Республики Казахстан и в другие органы. Нас признали потерпевшими. Почему нам не выделяют квартиры? Қалалық тұрғын үй қатынастар бөлімі басшысының жауабын күткен тұрғындар 2 сағат көлемінде әкімшілік алдында күтіп бақты. Алайда тұрғындар мен тілшілерге жүзін көрсеткісі келмеген басшы салғырттық танытып, қандай да бір ақпарат беруден бас тартты. Бұл ретте тұрғындардың мемлекеттік қызметкерлер өз ісіне немқұрайлық қарайды деген сөздің жаны барға ұқсайды. Айман Сағатай, Исламбек Оспан, Бахтияр Оспанов, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Қарағанда Доскей жолында жолаушы тасымалдаушы автобус аударылып, бір адам апат кезінде мерт болды. Ресми мәлімет бойынша қоғамдық көлікте 17 жолаушы болған. Бүгін Октябрь ауданында көлік апаты орын алды. Автобус жүргізушісі көлік тізгініне ие бола алмай жолдан шығып кеткен. Салдарынан 56 жастағы әйел сол жерде жан тапсырып, 4 жолаушы дәрігерлік көмекке жүгінген. Қазір олардың біреуі үйлеріне жіберіліп, үшеуі ем алып жатыр. Мен күнделікті жүріп жүрген автобусым ғой, еш ойсыз отыра салдым. Жүріп келе жатып, оң жақ қырға айналып бара жатқанын аңғардым. Өзім ештеңе түсінбей қалдым. Ал апат кезінде қоғамдық көліктің ішінде болған жолаушылар автобустың осы уақытқа дейін жұмысын мінсіз атқарып келгенін айтады. Қазір мамандар кенеттен апатқа түскен автобустың техникалық жағдайын тексеруде. Бізге түскен науқастардың қазіргі жағдайы орташа деп есептелініп отыр. Қазіргі таңда жабық күйде бас сүйектер зақымдалған көбісінің, сонымен қатар түрлі сынықтар мен жарақаттары бар.
Натуралист саяжайының 200-ден астам иесі әлі күнге дейін судың ішінде отыр. Саяжайға баратын халық белден келетін тасқын судан үйшіктеріне жете алмай әлек. Бүгін жергілікті атқамінерлер халықтың мәселесін шешуге кірісті. Зейнеткер Лариса Казачищинаның бау-бақшасының табалдырғына тамағанына бірнеше күн болған. Өйткені жолды түгелімен тасқын суы басып, көкөністерінде шайып кеткен. Кіреберісті өз күшімен тазламақ болған қария шамам жетпеді дейді. Все выжидают. Біз екі су сорғыштарды алдық, бірақ олардан еш пайда жоқ. Оған жанар жағармай керек. Ол жерде күні-түні кезекшілік атқарамыз. Су сорғыштарымыз дамыл таппай жұмыс істейді. Табиғат апатынан зардап шеккен бау-бақша иелері билік өкілдеріне сеніп жер учаскелерін жинаудан қалыпты. Бірақ саяжай қоғамының төрайымы тазарту жұмыстарына әуелі тұрғындардың өздері атсалысу керек дейді. Я хотела бы сказать еще раз. Саяжай иелері бірігіп жұмыс жасау керек, қаржылай көмек көрсету керек. Өзіміз қимылдамасақ бізге ешкім көмектеспейді. Саяжай қожайындарына жергілікті атқамінерлермен бірге төтеншеліктерде бір кісідей қол ұшын созуда. Мәселені шенеуніктер басты назарға да алыпты. Қазір біз саяжайдың бір жақтағы суын сорып алдық. Енді мына жер қалды. Енді бізге 2-3 күн керек. Десекте бау-бақша иелеріне бүлінген үйшіктер үшін шығын өтелмейтін болды. Өйткені бұл жерде уақытша құрылыстары орналасқан көрінеді. Оның үстіне саяжайдың біреуі де сақтандырылмаған. Мирангүл Салқынбаева, Исламбек Оспан, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Құрметті көрермендер, алда шағын жарнамалық үзіліс. Бізбен бірге болыңыздар. Стандартная система «Профиль Галвин». «Профиль Галвин» 60-й серии. Это система четырехкамерных профилей с монтажной шириной 60 мм. Идеально подходит для любого климата и региона. «Профиль Галвин» – морозостойкий, надежный, прочный. Жаңалықтарымыз жалғастырамыз. Қарағандының орталық саябағында көрікпен жүрген бойжеткен жазаға тартылатын болыпты. BMW X5 маркалы көлігімен адам көп шоғырланатын жерде қыдырған 24 жастағы бойжеткен саябақта серуендеген халыққа кедергі келтірген. Осыдан екі апта бұрын ғаламторда жарияланған жарты минуттық бейне жазбада бойжеткеннің жаяу жүргіншілерді жол жиегіне қысып, өзі емін еркін тайраңдап жүргені анық көріне. Заңда өрескел бұзған үшін джип жүргізушісіне қатысты екі хаттама толтырылды. Қарағанды қаласының орталық бағында нөлдік төзімділік ұстаным аясында BMW X5 автокөлігін тізгіндеген 1991 жылы туған бойжеткенге әкімшілік хаттама толтырылды. Айыппұл көлемі 30 000 теңге құрайды. Студенттік құрылыс және Жасыл ел жастар еңбек жасақтарының 11-ші еңбек маусымының салтанатты ашылуы өтті. Шараны студенттік құрылыс және Жасыл ел жастар еңбек жасақтарының облыстық штабы мен Қарағанды облысының жастар саясаты мәселелері жөніндегі басқармасы ұйымдастырды. Елбасы Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың бастамасымен 2005 жылы студенттік құрылыс жасақтары жанданып, Жасыл ел жастар еңбек жасақтары да құрылған болатын. Студенттік құрылыс жасақтарын орындаған жұмыс көлемі осы күндері 2 миллиард теңгеден астам соманы құрады. 2005 жылды бастап алған бұл жобаның арқасында осы 10 жылдың ішінде 36 мың жас жұмыс істеп, 300 мың ағаш отырғызылды. Және қаншама жаңағы аулалар, ауылдық округтер, қалалар жаңағы осы күл қоқыстан тазарып, бүгінгі таңда жастарымыздың осы қаламыздың, еліміздің әсемденіп құлпыруына өздерінің үлестерін қосып жатыр. Бұл жасақтардың басты мақсаты патриоттық сезімге баулу және жастардың белсенділігін арттыру болып табылады. Жобаны жүзеге асыру барысында Жасыл ел сарбаздары қалалық әуежайға баратын жолдың бойын Бейбітшілік даңғылы мен Нүркен Абдіров көшесіндегі сая жолдарды қалалық орталық мәдениет және демалыс саябағында жүргізілген абаттандыру және көгалдандыру жұмыстарына белсене қатысты. Маусымның ашылу салтанатына облыс бойынша қала және аудандардан 300-ден астам сарбаздар қатысты. Салтанатты рәсімге жасақтар арасында дәстүрлі облыстық спартакиада ұйымдастырылды. Бұнда шағын футбол, волейбол және үстел теннис ойындары өткізілді. Және де бүгінгі спартакиада өте жоғары деңгейде өте деген ойдамыз. Біз бүгінгі спартакиадаға жеңіс үшін келдік және де біз оған сеніміз. Жыл сайынғы дәстүрлі табиғат іс-шаралары жалғасын әлі де табады. Жалпы облыс бойынша Жасыл ел қатарына 1200-ден астам адам тартылады. Сонымен қатар ағымдағы маусымда студенттік құрылыс жасақтарын сарбаздары қала және аудандардағы тұрғын үй және әлеуметтік маңызды нысандар құрылысына тартылатын болады, дейді ұйымдастырушылар. Ажар Молдашева, Исламбек Оспан, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы.
Облыстық мәслихаттың тұрақты комиссия отырысында мемлекет заңдарын сақтау мәселелері қарастырылды. Жиын барысында аймағымызда мал ұрлығының өршіп тұрғаны, жазасын өтеп шыққандарды бейімдейтін оңалту орындардың аздығы сияқты түйткілдері де айтылды. Сонымен қатар азаматтардың құқығын қорғау бойынша сала басшылары мен аудан әкімдері мәслихат депутаттарымен пікір алмасты. Бүгінгі таңда облыстағы 146 аулаға қауіпсіздік жағдай жасалған. Аймақтағы студенттер мен мекеме жұмыскерлерінен 1000-нан астам мүшесі бар 135 қоғамдық құрылым жасақталды. Ерікті жасақтың көмегімен бірнеше құқық бұзушылық анықталған. Алайда қоғамдық құрылым мүшелеріне қаржы төленбей аздаған сыйақы берілетіндіктен азаматтардың белсенділігі мүлдем төмен. Ал Қарағанды қаласында ондай ерікті жасақ мүлдем құрылмаған. Елді мекендерде мал ұрлығының алдын алу үшін сақшы топ жасақталған. Сонда да мал ұрлығы ауылдық жерлерде белең алып тұр. Бүгінде департамент қызметкерлері мал ұрлығына байланысты түрлі шаралар қарастыруда. Дегенмен Қарқаралы, Абай, Асакаров, Бұқаршақ аудандарында осы қылмыс өршіп тұр. Аймағымызда 143 адамнан құралған 38 сақшы жасағы құрылып, арнайы жұмыс жүргізуде. Ал темір тордың ар жағынан шыққандарға көмек көрсететін мамандандырылған орталық облыста әлі күнге жоқ. Бейімдеу мекемелері көмек қажет жандардың 10% ғана жатын орынмен қамтамасыз етеді. Көптеген жазасын өтеген жандардың тиісті жағдайы ескерілмеген. Олардың жұмысқа тұруына да түрлі кедергілер кездесуде. Бейімдеу орталықтарынан өткен жылы осындай 496 адам көмек сұраған. Біздегі өзекті мәселенің бірі жазасын өтеп шыққандарды жұмысқа тұрғызу. Оларды еңбекпен қамту үшін кәсіпкерлік мекемелермен жұмыспен қамту орталығы тікелей айналысу қажет. Ал мектептер мен жоғарғы оқу орындарында құқық бұзушылық жиі орын алады. Кейін кезде суицидтік оқиғалар да жиілеуде. Ал себептеріне тоқталсақ, жастармен жұмыс жүргізетін жасөспірімдер инспекторлар жетіспейді. Білім ошақтарында бейнебақылау құралдары орнатылмаған. Сондай-ақ кәсіби психологтар да аз. Мектеп психологтарына басқа міндеттерді жүктеп қойған. Осы және басқа мәселелер талқылай келіп, сала басшыларының ұсыныстарын халық қалаулылары қолдап дауыс берді. Жаңабек Наров, Төлеген Рашитов, Бақтияр Османов, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Қарағанды қалалық жұмыспен қамту орталығы жастар практикасы бағдарламасын өткізуде. 2011 жылдың 29 желтоқсанында бастау алған бұл шара жыл сайын жалғасын табуда. Жастар практикасы бағдарламасының қарқында жұмыс атқарып келе жатқанына 4 жыл. Бұл жобаға 18-29 жас аралығындағы адамдар қатысады. Практикадан өту үшін студенттердің қолында жеке куәлігі мен дипломы болуы тиіс. Өтініш білдіргеннен кейін студенттер мамандығы бойынша ұйымдарға жіберіледі. Бұл шараға қатысу үшін мекеме басшылары да өтініш тастайды екен. Жастар практикасы бағдарламасының қарқынды жұмыс атқарып келе жатқанына биыл 4 жыл. Бұл жобаға 18-29 жас аралығындағы адамдар қатыса алады. Практикадан өту үшін студенттердің қолында жеке куәлігі мен дипломы болуы тиіс. Өтініш білдіргеннен кейін студенттер мамандығы бойынша ұйымдарға жіберіледі. Бұл шараға қатысу үшін мекеме басшылары да өтініш тастайды екен. Еңбекақы жұмыспен қамту орталығына жіберіледі. Жалақының мөлшері 35 мың теңгені құрайды. Жыл сайын бұл бағдарламаға өтініш тастаған студенттер саны 500-ге жуық. Бұл шара арқасында жастардың 90% жұмыспен қамтылмақ. Көбінесе өтініш беретіндер заңгерлер мен экономистер екен. Бұл бағдарлама жастардың жұмыспен қамту мүмкіндігін жоғарылатып, әлеуметтік жағынан жұмыссыздықты төмендетіп, адам потенциалын дамытады дейді мамандары. Қарағанды облыстық құқықтық статистикалық басқармасының бастамасымен облыс прокуратурасы жанындағы заңдылықпен қамтамасыз ету қоғамдық кеңесінің отырысы өтті. Ол жиында қазіргі таңдағы кәсіпкерлердің әрекетін тексеру барысындағы заңдылықтың сақталуы талқыланды. Күн тәртібіне объективті және субъективті тексерудің және жеке кәсіпкерлерді тексеру кезіндегі заңдылықты қамтамасыз ету саласында бірыңғай реестрдің маңызы мен рөлі енгізілді. Қоғамдық кеңестің отырысына Қарағанды облыстық кәсіпкерлердің құқығын қорғау органдары қатысты. Өз баяндамасымен басқарма басшысы Абу Әли Саттар бұл жүйенің ерекшеліктері мен тиімділігін атап өтті. Сондай-ақ, осы жүйе арқылы кез келген кәсіпкер немесе жеке тұлға комитеттің ресми сайтына кіріп, сан түрлі сауалдарға жауап ала алады. Определенную работу в этом году мы пресекли 17 законных проверок, 13 которых в отношении малого бизнеса. Фактически вот 13 предпринимателей нами защищены. Вот инспекция труда 22 января 2015 года за номером акта 71 назначила проверку в отношении ТОО УМРНР 210.
Ажар Молдашева, Исламбек Оспан, Бахтияр Оспанов, Биринчи Караган телеарнасы. Карагандыдагы 68-00 аскери бөлүмүнүн курулганына 25 жыл. Казакстандын тәуелсиздиги менен түйөдөй курдас бөлүм үчүн бул күндүн орну бөлөк. Аталмыш шарага облыс акиминен баштап орталык өңүрлүк колбашчылар бас кошту. Ортага ел каупсуздугу үчүн курулган жасактар, арнайы аскери көлүктөр менен карулар таныстырылды. Толугураак салтанаттуу жыйындын күбөсү болгон тилчилер катат. Ерлік елдің қасиеті, жүректілік жігіттің қасиеті. Даналар сөзі дәл осы әскери қызметкерлерге айтылғандай. Таң атқаннан кеш батқанға дейін ел қауіпсіздігін қамтамасыз ететін сарбаздар есшіл итін құшақтап та, ауыр қаруды арқалап та шықты. Ондағысы отанын қорғауға дайын екенін көрсету. Опсигзе 00 әскери бөлімі 1990 жылы құрылған. Былтырғы жылдан бері Қазақстан Республикасы ұлттық ұланы орталық өңірлік қолбасшыға ауысқан. Сөйтіп қарамағына 10 әскери бөлімді кіргізіпті. Олардың әрқайсысында 20-дан астам әскери техника бар. Және апаттың алдын алу мақсатында қалың темірлерді тез үзетін құрылғылардың қауқарлығы да бүгін көрсетілді. Сонымен қатар алаңға әскери көліктердің 15 түрі қойылды. Соның бірі дәл қазір біз тұрған стоматологиялық жылжымалы әмбебап көлігі. Бұның ішінде арнайы жабдықталған және мынадай мамандарға арналған арнайы құрылғыларға толы. Ең қызығы, бұл көлік республикамыздағы әскери бөлімшілерді аралап, сондағы сарбаздардың тісін емдейді екен. Әскери бөлімнің тарихы еліміздің егемендігімен ұштасып жатыр. Осы уақыт аралығында бөлім еңсе тіктеп, өзіндік дәстүр қалыптастырып үлгерген. Әскери қызметкерлердің көптеген буынын тәрбиелеп шығарған. Олардың бір қатары бүгін марапатқа да ие болды. 68-00 әскери бөлімнің қолбасшысы тіпті облыс әкімінде марапаттады бүгін. Жауынгерлер отан алдындағы борышын өтеуге ел мен жерге қызмет етуге әлі де атсалыса беретін әскери қызметкерлер нық сеніммен айтты. Сарбаздардың кез келген апатқа да сақадай сай екенін жеткізді. Қарқаралы өңірінде, Қарағанды, сонымен қоса солтүстік Қазақстандарда осы жерлерде халыққа көмегін көрсетіп, су тасқынының алдын алу, сосын азаматтарды осы төтенше жағдайдан өздерін көмектерін берген болатын. 25 жыл өтсе де әскери бөлімнің жауынгерлік мұрат мақсаты өзгерген емес. Мұнда сарбаздар патриоттық рухта тәрбиеленіп, ел тыныштығын күзетуге өздеріне абыройлы міндет санайды. Салтанатты жиынға арнайы келген облыс әкімі Нұрмұхамет Әбдібеков те ең ауыр әрі жауапкершілігі мол қызметкерлерді айтулы күнмен құттықтады. Сіздерге мықты денсаулық, зор табыс дегім келеді. Еңбектеріңіз жемісті болсын. Әрқашан да аспаныңыз ашық болып, еліміздің тыныштығы бұзылмасын. 25 жылдық мерейтой құтты болсын. Гүлзия Мерханқызы, Олжас Қаппасов, Бахтияр Оспанов, Бірінші Қарағанды телеарнасы. Бүгінгі айтар жаңалықтарымыз осындай болды. Егер де қандай да бір қызықты да маңызды ақпараттарыңыз болатын болса, редакциямыздың 42-06-49 телефонына қоңырау шалуды ұмытпаңыздар. Зейін қойып тыңдағандарыңызға рахмет. Аман сау болыңыздар.